Көкшетау боксының іргетасын қалаған марқұм Амангелді Балтабаевтың төл шәкірті Ғалымжан Айбасов шаршалаңға шыққанда жанкүйерлер сілтідей тынатын еді. Жеңіл қимылда бірінші раундтан-ақ қарсыласын есеңгіретіп тастайтын боксшының әдемі ойын өрнегі төрешілерді де таң қалдыратын. 8 жыл қатарынан бұрынғы Көкшетау облысының намысын лайықты қорғаған ардагер спортшыны аға буын өкілдері де ұмытпапты. Ол кезде жас бала, біз біраз жаттығып қалғанбыз, алдыңғы буын, сонда алғашқы келіп спортқа қатысып жүргенін көрдім. Ол кезде байқалатын сол болашағы бұл баланың бар екеніне. Артына республикалық жарыстарға қатысып, жүлделі орындар алыпты. Енді ол кездегі спортпен айналысумен қазіргі айналысудың арасында ай мен күндей айырмашылық бар. Ол кезде спорт зал жоқ, әр жерде жүреміз. Пар мельница дейді, элеватордың спорт залы, үшінші мектептің коридоры деген сияқты. Арнай, онда бізде мынандай спорт зал болған жоқ. Қазір жағдай жақсы, балалардың жаттығып, өз шеберліктерін әрмен қарай шыңдай түсуіне. Шынында да Ғалымжан Айбасов өз заманының мықты боксшысы болды. Ол да сол кезеңдегі солақай саясаттың салдарынан одақтық жарыстарда жолы болмай жүрді. 70-ші жылдардың басында Ғалымжан Айбасовтың бокс стиліне қызығып өскен ұрпақ аз емес еді. Я пришел, когда на бокс Ғалымжан уже был. Мен боксқа алғаш келген бетте Ғалымжан Айбасовтың жаттығу сәтін көріп, соған ұқсағым келді. Оның шаршалаңда шапшаңдығы қарсыласын билеп жүріп, соққы тартатыны күні бүгінге дейін көз алдымда. Қазіргі ұрпақ аға буын спортшылардың өмір жолын біліп өсуі керек. Олар арнайы бокс залында емес, кез келген тұрғын үйдің жертөлесінде жаттықты. Алайда спортқа деген сүйіспеншілік жігерлерін жасытпады. Қайта шыңдай түсті. Соның бірі бүгін 70 жасқа толып отырған Ғалымжан ағамыз. Қажымқан спорт кешеніндегі бокс залында жас өспірімдермен емен жарқын әңгімелесіп, өзінің спорттық жолы жайлы айтқан ардагер кейінгі толқын әңгімелеріне шаршалаңда табыс тіледі. Начал заниматься в 67 году. Мен Көкшетау қаласына бокспен шұғылдану үшін 8 сыныпта оқып жүрген кезде Краснояр селосынан келетінмін. Ол уақытта екі ортада бір ғана автобус жүретін. Кедей үйге жаттығудан соң қалжасақта жаяу баратынбыз. Бұл қиындықтар мені спортшы ретінде шыңдай түсті. Бапкерім марқұм Амангелді Балтабаев бізді өз баласындай тәрбиеледі. Бокстың қыры мен сырын үйретті. Шаршалаңдағы азды көпті табысым ұстазымның арқасында екендігі даусыз. Ақмола облысының бүгінгі боксшыларының жетістіктеріне қуанамын. Болашақта біздің өңірден олимпиада чемпиона шығады деп сенемін. Бүгін 70 жасқа толып отырған белгілі боксшы, кәсіподақ және қылмыстық атқару жүйесінің ардагері Ғалымжан Айбасовтың жастарға үлгі болар өнегелі өмір жолы осындай. Қалымбек Мұхамеджан, Сәуірбек Құлатайұлы, Алмас Әдуақасов, Көкше, ақпарат, спорт.